Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінде ғарышкерлер күніне арнап сүйікті қаламызға сыятты акция ұйымдастырылды. Акция атауы айтып тұрғандай, әр қарағандылық аспан әлеміне қатысты бар жәдігерлерді музейге сыйға тартса болады. Жастар жылында тарихи-өлкетану музейінде Қарағанды қаласының 85 жылдығы мен алдағы ғарышкерлер күніне арналып туған қаламызға сыятты акция ұйымдастырылды. Акцияға оқушылар мен студент жастар қатысты. Я принесла конверт. Мен акцияға конверт әкелдім. Мен Айдын Айымбетов, Тоқтар Әубәкіров, Талғат Мұсабай сынды ғарышкерлерді мақтан тұтамын. Ең алғашқы ұшқыш Юрий Гагарин. Бүгінге дейін музейде 200-ге тарта жәдігер сақталған. Шараға келген оқушылар мен студенттер бұрынғы кеңес үкіметі кезінде ұшқыштар қолданған тиындар, киген киімдер, тіпті ұшқыштар жеген консервіларға дейін мұражай қорына табыстады. Акцияның басты мақсаты келешек ұрпақ бойындағы патриоттық сезімді арттырып, елін сүюге баулу. Жалпы космос тақырыбына байланысты. Мынау биыл біздің сүйікті қаламызға 85 жыл толып отыр. Биыл елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтып кетті жастар жылы деп. Сол жастарды жинап, сол жастарды мынау отансүйгіштікке тәрбиелеп, мынау өзінің тарихын бағалау, өзінің тарихын құрметтеу, тарихын зерттеу мақсатында осы акциямызды бастап отырмыз. Мұражай қызметкерлері аталмыш акцияның жыл бойына жалғасатынын айтты. Жан Нұрсындетұлы қызы Ержан Алипов, Наталья Зайц, 5-ші арна.